Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәріс тақырыбы абсорбциялық спектроскопия. Абсорбциялық спектроскопия инфрақызыл көзге көрінетін және ультракүлгін спектр аймақтарында белгілі орта арқылы өткен оны хроматты, жарықтың қарқындылығын сол орта бөлшектерімен өзара әсерлесу, сіңірлеу, нәтижесінде кемін өлшеуге негізделген әдістер тобы. Жарықтың сіңірлеу кезінде зат қызады. Атомдар не молекулалар иондалады, не қозады, фотохимиялық процестер жүреді. Жарық энергиясы затта толығымен жұтылуы, не сол заттан кері қарай басқа бір жиілікпен шығуы мүмкін. Атом абсорбциялық спектроскопия атомдық және молекулалық болып екіге бөлінеді. Бірінші атомдық газ күйдегі заттың бос атомдарымен жарықты сіңіруге, яғни абсорбция, не шығаруға, эмиссия негізделген. Екінші молекулалық, ол фотометриясы, нефелометрия, турбидиметрия, полярометрия, рефрактометрия болып бөлінеді. Атомдық абсорбциялық спектроскопияда талдау жасалмай тұрып-ақ зат құрамына енетін, аз мөлшерде болса да атомға не иондарға дейін ыдырай алатын элементтер анықталады. Молекулалық абсорбциялық спектроскопияның артықшылығы спектрді алу кезінде заттың өзгеріссіз қалатындығымен түсіндіріледі. Әсіресе ультракүлгін, көрінетін және инфрақызыл спектр аймақтарында зерттелетін зат молекулалармен немесе иондармен сәулелерді сіңіруге негізделген. Молекулалық абсорбциялық талдау кезінде заттың тек элементтік құрамы жөнінде емес, молекулаларының құрылысы жөнінде де мәлімет алуға болады. Заттың молекуласы жарықты сіңірген кезде үш түрлі энергетикалық ауысуларға қатысады. Яғни олар электронды, тербелмелі, айналмалы. Егер молекуланың ішіндегі байланысты немесе байланыссыз электрон сәулелену әсерінен негізгі күйден энергиясы жоғары бос молекулалық орбитальға өтсе, онда молекуланың электронды күйі өзгереді. Электронды ауысуға жоғарғы энергия 209-627 кДж/моль сәйкес болу керек. Фотометрия қазіргі кезде кеңінен қолданылып жүрген органикалық және бейорганикалық қосылыстарды сандық сапалық талдайтын негізгі әдістерінің бірі. Фотометрияның келесі талдау әдістері белгілі: калориметрия, фотокалориметрия, спектрофотометрия. Калориметрия әдісі спектрдің көрінетін аймағында анализденетін зат ерітіндісінің түсінің интенсивтілігін стандартты ерітіндінің түсімен визуалды салыстыруға негізделген. Ерітіндіден өткен жарық қарқынының кемуі жарық жолында белгілі бір ұзындықтағы жарық толқынын сіңіре алатын молекулалардың мөлшеріне тікелей байланысты. Сондықтан да сіңірілген жарық энергиясының мөлшері оның табиғатына, ерітіндінің концентрациясына, ерітінді қабатының қалыңдығына және түсетін жарық толқындарының ұзындығына тәуелді. Жарықты сіңірудің негізгі заңы Бугер-Ламберт-Бер заңы деп аталады. Ол мына төменде берілген формулада көрсетілген. Жаңа айтқандай, энергия сіңірілген жарық энергиясының мөлшеріне, оның табиғатына, ерітіндінің концентрациясына, ерітіндінің қабатының қалыңдығына және түсетін жарық толқын ұзындықтарына тура пропорционал. Ерітіндідегі талданатын заттың концентрациясын анықтау үшін мынадай тәсілдер қолданылады. Ол малярлық қасиет әдісі, градуирленген график әдісі, қосымшалар әдісі, дифференциалды әдіс. Фотометрияда зерттелетін ерітіндімен қатар еріткіш орнына концентрациясы белгілі салыстырмалы ерітінді дайындап алып, олар арқылы жарықтың өту қарқындылықтарын салыстырады. Сол сияқты нефелометрия әдісі суспензия не коллоидты ерітінді арқылы өткен және сол жүйедегі қатты жүзгін бөлшектермен белгілі бұрышқа шашыратқан жарықтың ағымының интенсивтілігі өлшенеді. Турбидиметрия әдісінде кез келген лайланған орта жүзгін жүйе арқылы өткен жарық ағынның интенсивтілігі өлшенеді. Рефрактометриялық талдауда заттың концентрациясын жарық
Сынау коэффициенті бойынша, сыну коэффициенті бойынша анықтауға негізделген. Рефрактометрің негізгі әдістері бұл екі ортаның шекарасы арқылы өткен жарықтың сыну бұрышын тікелей өлшеу әдістері, жарықтың толық іштей шашылу құрылысына негізделген әдістер, интерференциялық әдістер, бұл рефрактометрия заттың құрамы мен құрылымын анықтау үшін физикалық химиядағы, химияда сондай-ақ биохимияда, фармацевтика, тармақ және тағы да басқа өнеркәсіп салаларында әртүрлі өнімдердің сапасы мен құрамын бақылау үшін кеңінен қолданылады. Назарларыңызға рахмет.